Жол патрульдік полициясы полкының қызметкерлері тоннау фактісін ізін суытпай ашты. Сағат кешкі 18:53 минутта 102 сым тетігіне 1960 жылғы азамат хабарласып арызданған. Нақсы, біреу газванда іштеп тұраған ол кісі бермеген содан қолынан тартып алған и бетін орып қашып кеткен телефонын тартып алды. Жедел іздестіру барысында осы азамат қатын көбірді тартып алған ұялы телефонды сатпақшы болған жерінен тергезіне ұстап алдық. Ұсталған азамат 36 жаста қала тұрғыны. Оны сақшылар наркологиялық сараптамаға жеткізді. Күдікті ретінде ұсталған азаматтан айғақтық зат тәркіленіп, Абай аудандық полиция бөліміне жеткізілді. Оған қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 178-ші бабымен қылмыстық іс қозғалып отыр. Тағы да Абай ауданында ұялы телефон тоналды. Бұл оқиға 19 сағат 16 минутта тіркелді. Жәбірленуші 1994 жылғы жас жігіт. Угрожали, говорят, еще раз поймаем, опять, короче, получим. И сотку забрали просто, да, ушли? Сотку ударили, один раз он у меня вот так за спальник взял, ударил, на остановке, оказывается, и ушел. Сотку? Да, сотку забрал, номер телефона отдал, ушел. И потом что ты сделал? Я к тете поехал, сказал, и так вот, приехали, милицию вызвали. Шұғыл іздестіру шарасын жүргізу барысында ұялы телефонда тартып алған азамат анықталды. Асқар көшесі 41А үйдің ауласынан табылды. Табылған кезде баланы ұстап, куәгерлер арқылы қалтасын тексеру барысында ұялы телефон шықты. Ол ұялы телефонның егесі менікі деп өзін көрсетіп арызданды. Күдікті жәбірленушіні танитын көрінеді. Оның жасы 21-де. Айтуынша арызданушы жігіт оған қарыз болған. Он мне сам ее отдал. Почему? Ну как, почему? Он мне должен, было дело, я за него заступился. Он мне сказал, я тебе деньги дам. Я сказал, не надо. Ну, деньги потом поставишь. Потом, ну, короче, мы с ним встретились. Я говорю, Витя, что будем делать с деньгами? Он мне говорит, денег нет, на тебе телефон. Телефон дал, и все. Екі тарапта Абай аудандық полиция бөліміне әкетілді. Енді оқиғаның мән-жайы полиция бөлімде анықталатын болады. Егер күдіктінің кінәсі дәлелін тапса, ол кісі тонағаны үшін заңды түрде жауапқа тартылады. Көші-қон полициясы басқармасы мен жол сақшылары бірлесіп жедел іс-шара жүргізу барысында Лада Приора автокөлігі көзге түседі. Приора автокөлігі тоқтатылды. Оның ішінде Өзбекстан Республикасының үш азаматы анықталып. Жүргізуші көлігінің терезесін айналдыра күңгірт дегеннен бөлек шетел азаматтарын тасымалдап жүр. Әшін ұр болдым. Әшін. Заң бойынша білесің ба? Иә, заң нарушает етті. Документтер болып прописка тұр ғой, ерде жұмыс істейді. Бір жерде жұмыс істеп отырған жоқ қой олар қазір. Жүргізуші бүгінде жұмысшылар жұмыссыз жүр деп ақталғанымен шетел азаматтары құрылыста жүргендеріне бір ай болғанын айтып қойды. Жұмыста жүр, қай жерде? Осы жерде, сізде қай жерде? Строй үстіне басып айтып сол. Иә, иә, иә. Қасым, бұл уақыт. Бір ай болды ғой? Бір ай? Жұмыс істеуге лицензияларыңыз бар ма? Өзбекстан елінің азаматтары арнайы қабылдау бөліміне жеткізілетін болады. Ал жүргізушіге қатысты көлігін күңгірт дегені үшін хаттама толтырылды.